Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз әдеттегідей тағы бір жаңа узор үйренеміз. Мінекей, қараңыздаршы, қандай керемет тамаша. Мінекей, мінекей, оң беті осындай болса, теріс беті мінекей мынандай. Көрдіңіздер ғой. Бұл узор бар болғаны 4 қатардан тұрады және бір көзден. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл узормен не нәрсе тоқса да болады. Пальто болсын, кардиган, джемпер, жилет, тіпті шапка тоқса да болады. Мінекей, қараңыздаршы, қандай керемет тамаша. Мінекей. Ал ендеше кеттік. Осы узорды бүгін тоқып көрейік. Мен мына жерде ақ жіппенен 13 көз алдым. Енді қазір біз, негізі біздің узорымыз өзі теріс жағынан басталады. Сондықтан да біз қазір узордың бастапқы қатарын, 2 қатарын тоқитын боламыз. Одан кейін ол қатарларды біз тоқымаймыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірінші көзді іліп аламыз. Мінекей, сөйтеміз да 2 теріс тоқимыз. Біреу, екеу. Бір теріс, 2 оң, біреу, екеу, бір теріс. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, бірінші қатар аяқталды. Енді екінші қатар. Екінші қатарда біз барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып, сурет бойынша тоқып шығамыз. Мінекей, осыменен узорымыздың бастапқы 2 қатарын тоқып болдық. Енді бұдан кейін бұл қатарды біз тоқымаймыз. Ал енді узорымыздың негізгі қатарын тоқитын боламыз. Мінекей, жаңа айтқанымдай, біз теріс жағынан бастайтын боламыз. Бірінші көзді іліп аламыз. 2 оң, біреу, екеу. Сөйтеміз де, біз қазір мына ұзын жіпті 2 қайтара осылайынан орап аламыз. Бір теріс, 2 оң. Мына ұзын жіпті біз қазір 2 қайтара орап аламыз. Бір теріс. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Екінші қатар, 2 теріс, біреу, екеу. Енді қараңыздар, біз мынау оң көзді біз қазір оң білтекешке ауыстырып жібереміз да, сөйтеміз де жаңағы орап алған, 2 қайтара орап алған жіпті былайынан босатып жібереміз. Сөйтеміз де мынау оң көзді былайынан тартамыз. Мінекей. Мінекей, көрдіңіздер ғой. Сөйтеміз де бұл көзді біз сол білтекешке кигізіп тұрып, енді қараңыздар, мынау теріс көзбен оң көздің екі ортасына 1, 2, мінекей, 2 қатар төмен, мінекей, оң білтекешпен осылайынан алып барамыз да, мынау арт жағынан мынау оң көзді осының астынан осылайынан тартып аламыз. Мінекей, сөйтеміз да мынау сол білтекештегі көзді босатып жібереміз. Мінекей. Әрі қарай 2 теріс, мінекей, мына оңды тоқымай өтеміз. Енді тағы қайталап жіберейік. Мына оң көзді оң білтекешке іліп алып тұрып, мынау 2 іліп алған жібімізді босатып жіберіп, мынаны тартып шамалы оң көзді сол білтекешке кигізе тұрамыз да, сөйтеміз да мынау 2 ортадағы, мінекей, біреу, екеу, мынау жоғарыдан төмен қарай екінші қатардан мына оң көзді, мінекей, қараңыздаршы, оң көзді осылайынан астынан тартып аламыз. Мінекей, мына көзді босатып жібереміз. Мінекей, бұны тоқымай болса оң білтекеше қалдырамыз. Әрі қарай 2 теріс. Дәл осылай Осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей. Біреу, екеу. Сөйтеміз да, мінекей. Соңғысы екі теріс. Осымен узорымыздың бірінші қатары, екінші қатары аяқталды, кешіріңіздер. Үшінші қатар. 2 оң. Тағы да қайталаймыз қазір. 2 қайтара жіпті іліп аламыз, 1 теріс. 2 оң. 2 қайтара іліп аламыз, 1 теріс. 2 оң. 2 қайтара жіп іліп аламыз, 1 теріс. Соңғысы 2 оң. Осымен узорымыздың үшінші қатары аяқталды. Енді төртінші қатар. 2 теріс, біреу, екеу. Дәл жаңағыдай қайталаймыз, қараңыздар. Мына оң көзді тартып алып тұрып, мына екі іліп алған екі орамды босатып жібереміз. Сөйтеміз да, мынау оң көзді сол білтегешке кигізіп, енді мына оң көздің мынау оң жағынан емес, мынау сол жағынан, өз жағынан санағанда. Мынау келіп біреу, екеу. Мынау жоғарыдан төмен қарай екінші қатардан біз мынау арт жағынан қарап көріп тұрсыздар ғой, иә? Мынау оң көзді осылайынан мінекей тартып аламыз. Сөйтеміз да, мына оң көзді босатып жібереміз. Осылай тоқымай өтеміз. 2 теріс. Мінекей көрдіңіздер ғой, иә? Қандай қызық-қызық өзі. Тағы бір қайталап жіберейік. Оң көзді тоқымай, мына екі көзді босатып жібереміз. Сол білтекешке кигіземіз. Сөйтеміз да, мына жағынан мына оң көзді өйстіп астынан осылайынан тартып аламыз. Мынаны босатып жібереміз, мінекей. Мінекей көрдіңіздер ғой. Тоқылған кезде өйстіп мынау біресе мына жағынан, біресе мына жағынан, мына екі жағынан осылайынан іліп алып отырамыз, мінекей. Біреу, екеу. Мынау арт жағынан келіп, біз мына оң көзді мына астынан осылайынан тартып алдық. Соңғысы 2 теріс. Осымен узорымыздың төртінші қатары аяқталды. Мінекей. Әлі узор бойынша көрінбейді, бірақ өздеріңіз білесіздер, шамалы бірнеше қатар тоққаннан кейін узор дәл осылай әдемі болып шыға келеді. Ақ жіппенен де негізі әдемі болады екен. Мінекей көрдіңіздер ғой. Тағы бір қайталап көрсетіп жіберейін. 2 оң. 2 жіпті 2 орап, 2 рет ораймыз. 1 теріс. 2 оң. 2 қайтара орап аламыз. 1 теріс. Осымен осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Екінші қатар. 2 теріс. Енді біз мына оң көзді оң білтекешке ауыстырып, мына екі орамды босатып жібереміз. Сөйтеміз де мынау сол білтекешке кигізіп тұрып, мінекей қараңыздар. Жаңа мына белгілі болып тұр, иә? Мына жағынан біз іліп алған екенбіз жіпті. Енді мына жағынан кезектесіп алатын боламыз. Біреу, екеу. Енді мына жағынан осылайынан мінекей астынан осылайынан тартып аламыз, мінекей. 2 теріс. Тағы бір қайталап жіберейік. Біреу, екеу. Мінекей дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей узорымыздың екінші қатары аяқталды. Үшінші қатар. 2 оң, жіпті 2 орап аламыз, 1 теріс, 2 оң, мына ұзын жіпті 2 қайтара орап аламыз, 1 теріс. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей узорымыздың 3-ші қатарда аяқталды. 4-ші қатар. 2 теріс, 1, 2, тағы да қайталаймыз. Мінекей оң көзі біз мінекей іліп алдық. Мына 2 орамды босатып жібердік, сол білтекешке кигіздік. Мінекей қарасаңыздар, біз мынау оң көзді мына жағында алған екенбіз. Енді мына келесі қарама-қарсы бетінен 1, 2 жоғарыдан төмен қарай осы оңды біз осылайынан астынан осылайынан іліп аламыз. Мінекей 2 теріс, тағы бір қайталап жіберейік. Мінекей 1, 2, мінекей дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей узорымыздың 4-ші қатары аяқталды. Енді көріп жіберейік қалай екен. О, мінекей көрдіңіздер ғой. Узор енді әдемі болып шығып жатыр. Мінекей көрдіңіздер ғой. Мынау оң көз екі жағынан осылайынан кезектесіп алып отырасыздар. Мінекей. Қандай тамаша, иә? Ал енді үлкен узорымызды көріп жіберейік. Мінекей. Мінекей. Көрдіңіздер ғой, қандай керемет тамаша. Мінекей. Бүгінгі көрсетейін деген сабағым, узорым осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар, бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы